بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقولن أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت، ليعزم مسألة فإنه لا مكره له. Muttafaqun alayh. Assalamu alaykum, ardaqta ağayın, hürmetli Müslüman bağırlar. Sanak sahaba Abu Hurayra radiyallahu anhudan jetken hadiste Allah elşi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bılay deydi: sizlerden biriniz, ye Allah, qalasan meni keşir, qalasan meni жарылқа деп айтпасын, олай айтушы болмасын, тілекте табандылық танытсын, өйткені Алла Тағалаға ешкім нұсқаушы бола алмайды, дейді. Мұсылман баласы тілек тілеген уақытта сол тілектің қабыл болатынына сену қажет. Қаласаң кешір, қаламасаң кешірме — бұл тәкаппарлықтың, екіжүзділіктің ісі. Мұсылман баласы тілек тілеуде міндетті түрде сол дұғаның қабыл болатынына сену қажет. Өйткені дұғаның қабыл болу шарттарының бірі осы. Өйткені Алла Тағала айтады: құлым мен жайлы қалай ойлайтын болса, мен сондаймын, дейді. Сондықтан да мұсылман баласы жан тәнімен өзінің құл екендігін, өзінің әлсіз екендігін, өзінің күнәһар екендігін сезініп, жаратушы Раббысынан міндетті түрде дұға тілек тілеу қажет, сол дұғаның қабыл болатынына сену қажет. Алла Тағала әрбір нәрсенің бол деуіне күн фая күн дейді. Бол дейді, ол бола қалады. Сондықтан да құрметті мұсылман бауырлар, пайғамбарымыздың бұл хадисінен алатын сабағымыз: дұға тілек тілейтін болсақ, міндетті түрде сол дұға тілегімізге толық сенуіміз қажет екен. Алла Тағала баршамызды өзіне лайықты құл, пайғамбарымызға лайықты үмбет болуды нәсіп етсін. Уа ахиру дауана әлхамдулиллях.